Соңғы 5 жыл ішінде Қазақстанның өңдеу өнеркәсібіне шет мемлекеттерден 17 миллиард доллардан астам инвестиция құйылды. Бұрынғы жылдармен салыстырсақ, бұл сырттан тартылған қаржы көлемінің 3 есеге ұлғайғанын көрсетеді. Жоғары қарқынмен әрі сәтті жүзеге асқан индустрияландыру бағдарламасының бірінші 5 жылдығы қазақстандық бизнестің әлеуетін әйгілеп, әлемдік инвесторлардың сенімін арттыра түсті. Бүгінде кез келген мемлекет үшін басты қажеттіліктің бірі инвесторлар сеніміне ие болып, индустриясын толайым табыстың тайқазанына айналдыру. Жаһандық қаржы тұрақсыздығы салдарынан әлемде шетелдік инвестициялар көлемі төмендеп кетті. Дамушы елдердегі бұл көрсеткіш 50%-ға дейін құлдырады. Соған қарамастан Қазақстанға қаржы құйғысы келетіндердің қатары әсте азайған жоқ дейді мамандар. Как вы знаете, в целом идет падение. Өздеріңіз білесіздер. Қазір энергия тасымалдау құны мен металл бағасы құлдырауда. Соның салдарынан өндіріс салаға бағытталған инвестициялардың үлесі азайып, өңдеу өнеркәсібі тың серпін ала бастады. Мұнда 2010 жылмен салыстырғанда былтырғы шетелдік инвестициялар көлемі бірден 48%-ға артқан. Индустрияландыру жылдары өңдеу өнеркәсібі өрге басты. Бір ғана машина жасау саласына шетелден тартылған қаржы көлемі 4 есе ұлғайды. Фармацевтиканың дамуына бағытталған қаржы бағдарлама іске қосылғанға дейінгі көрсеткіштен 86 есеге артты. Инвесторлар басымдық берген салалар бойынша бір қатар мүмкіндіктер ұсынылуда. Инвестор, вложивший более 20 миллионов долларов. 20 миллион доллардан астам қаржы құйған инвестор салықтың 3 түрін төлеуден босатылады. Бұл корпоративтік, мүліктік және жер салықтары. Қосымша құн салығы мен акциздерден бөлек тұрақты заңнама енгізіліп, шетелдік азаматтардың межелі мерзімде құрылыста еңбек етуіне тиісінше жеңілдіктер беріледі. Салық жеңілдіктерімен қатар инвестициялық ахуалға қажетті инфрақұрылымдық жағдай да айрықша әсер етеді. Бұл тұрғыда президенттің нұрлы жол болашаққа бастар жол атты экономикалық саясаты қолайлы жағдай қалыптастыруға берік негіз болды. Жаңа инвестициялар тарту үшін тиісті жағдайларды жақсарту қажет. Осы мақсатта 2015 жылы құрғақ порттың бірінші кешені құрылысын аяқтауға, Қорғас шығыс қақпасы және Атырау мен Тараздағы ұлттық индустриялық мұнай химиясы технопаркі арнайы экономикалық аймақтары инфрақұрылымдарына 81 миллиард теңге бағыттауды тапсырам. Жыл сайын Қазақстанға 20 миллиард доллар көлемінде тікелей шетелдік инвестициялар тартылады. Негізгі әрі тұрақты инвесторлар бестігі Нидерланд, АҚШ, Швейцария, Қытай және Франция. Шет мемлекеттермен жасасқан екі жақты келісімдер нәтижесінде инвесторлардың қатары көбейіп келеді. Алдағы 5 жылдықта Малайзия, Түркия және Оңтүстік Корея елдерімен де ірі жобаларды жүзеге асыру жоспарланып отыр. Рымбек Қабиден, Мадина Алданова, 24 KZ, Астанадан.